армысыздар қымбатты көрермен, біз дәл қазір Қызылорда қаласына келдік. Мұнда келуіміздің басты себебі 40 жылдай ғұмырын спортқа арнап, талай шәкіртті тәрбиелеген, жалпы мынау Қызылорда облысының волейбол спортының дамуына үлес қосқан ардагер спортшы, бапкер Болат Рысмахан туралы арнайы репортажды назарларыңызға ұсынамыз. Қызылорда волейбол тарихының қалыптасуына Болат Жұмаділұлының қосқан үлесі зор. Ол 1957 жылы 13 қазанда Тереңөзек кентінде дүниеге келген. Мектептен кейін бірден әскер қатарына шақырылған. Отан алдындағы борышын өтеп жүргенде волейбол жарыстарына қатысып, бапкерлердің көзіне түседі. Волейбол ойыны өте жақсы ойын ғой. Өзім 1970 жылы спорт школаға келдім. Сол жылдан бері 4 жыл спорт школын бітірдім. Сонда естіген әңгіме, мен бірінші Қызылорда облысы волейболы мынандай неде болды да, историясында. Қызылордаға Тұрғанбек Ержанов іштейтін Алтынбек кісі болды. Бәрі бұзып Қызылорда облысы волейболын көтеріп, нағып жүрген кісі сол. Сол 70 жылдары Қызылордаға команша шақырған бір турнир өткізген. Сонда Алматыдағы баяғы Буревестник, Дукраты, Абу-Дабидің кубка европейский чемпионы солар кепті. Келді. Сонда мен газетте оқығанымда журналист сұрақ қойыпты. Сана Кравченкоға, олимпийский чемпион Дукраты. Қызылорда волейболының дамуы қандай деп. Сол кезде сол кісі айтыпты, 20 жыл қалып келе жатсыздар деп. Сол біздің Қызылорда облысының өрігін айтып жатқаным ба кезіндегі. Бұдан кейін Болат Рысмахан өңірдегі волейбол спортын дамытуды мақсат етеді. Шәкірттеріне өз білгенін үйретіп, шеберліктерін шыңдай бастайды. Осы еңбек көп ұзамай өз нәтижесін беріп, Қызылорда командасы үлкен жарыста алғаш рет жеңіс тұғырына көтеріледі. 90 жылдары Ақтөбеде турнир не болды? Қайрат Ошысбызың всеказахстанский сельский игры болды. Ең бірінші Қазақстан енді ғана бөлек шыққанда сол кезде ауыл ойындары болды да Ақтөбеде. Жарыста екінші орын алдық. Как раз мені қыздарым спорт школды бітіріп 18-ге толып нағып тұрған кезі. Сол кезде ой біткеннен кейін енді ауылға қайтасың ғой. Ауылға қайтар кезде пойызы уақыты кеп қалып, уақыты кеп қалған кезде жарамы протокол таблица сұрап жатырмын да қайтайын қайтайын деп. Мен сол кезде асықтырып жатырмын төрешілерді. Е, бір кісі тұрып та айтты. Қызылорда деп, қаяққа асығасың деп. Мен 30 жыл бойы осы волейболда жүрмін дейді. 30 жыл бойы. Осы бірінші рет Қызылорда облысын көріп тұрмын дейді. Жүлделі орын алып қайтып жатқандары дейді. Сол кездегі, сол кезден бастап шәймендеп деп дами бастады ғой. Бүгінде Болат Жұмаділұлы шәкірттері арасында ұлттық лигадағы танымал командаларда бапкер болып жүр. Жоғары санаттағы төреші деңгейіне жеткендер де аз емес. Олардың барлығы спорт әлемінде алғашқы қадам жасады. Жоғары жетістікке жетелеген ұстаздарымен әлі күнге дейін байланыс үзбеген. 90 жылдармен салыстырғанда қазіргі жағдай әлдеқайда биіктен көрініп жүр. Жақсы даму үстінде волейбол. Ең алғашқы шәкірттерінің бірі болам. Өте еңбекқор, өте қызметіне адал ағайымыз. Жақсы оқу жаттығу жиындарын өткізіп, жақсы жетістікке жетіп келген кісі. Спорт еңбекқорлыққа, тәртіпке, әрдайым жетістікке ұмтылуға тәрбиелейді. Білікті бапкердің шәкірттері бүгінде түрлі салада қызмет етіп жүр. Олардың осы жұмысқа орналасуына волейболдың септігі тиген. Волейболды бір жақсы жері, өте жақсы жері. Я футбол сияқты. Балдар оқуды бітіргеннен кейін анау әр мекемелерде өздері спартакиадалар болады. Спартакиада. Соның ішінде обязательно волейбол түрі бар. Футбол, волейбол обязательно. Сондықтан біздің жа спортшыларымыз бітіргенде бәрі жұмысқа тұрғызуға жақсы да волейбол тұр. Бәрі жұмыс істейді. 5-6 жігітін біз силовый орынға, милицияға тұрды. Биыл 4 бала қауіпсіз комитетке тұрды. Жезқазған. Барлығында волейбол тұр, ойналады дейсіз. Иә, волейбол ойналады тұрды. Анау Жаңақорған мен не жаңаға кім? Селінің балдары бәзі қазатымда ойнап жатыр. Өте жаңағы біздің да честе ойнап жатып 4-5 жігітіміз. Осы волейболдың жақсы жері мына ойынды бітіргеннен кейін балдарда жол бар да жұмысқа тұруға жол бар. Именно футболда, волейболда бар, сосын ана силовый органдарға единоборствоны бар. Ол бір жақсы жері сол. Сондықтан біз балаларымыз жақсы ойнаса
сол балдарға келгенде де айтамын, сендер жақсы ойласаңдар, ертең оқуды бітіргесін, жаңа жоғарыға высшее образование алғасын, обязательно жұмысқа тұруға жақсы деп. Ол біз өзіміз көреміз. 20 шақты балдарымыз әр жерде жұмыс істейді. Бүгінде Тереңөзек кентінде волейбол жақсы дамыған. 30 жылдық тарихы бар спорт мектебінде талай чемпион тәрбиеленді. Олардың жеңісті жолын қазіргі жастар жалғастырып келеді. Ең бастысы, спортпен айналысуға барлық жағдай жасалған. Ертеде мұның бәрі біз үшін арман болды деп есқалап кейіпкеріміз. Біздің кезімізде дисциплина өте жағдай жаман, нашарынан нашар болды. Анау мектепте 35-ші мектепте спорт мектебінде жаттығу өткізетін түгіміз. Бәрі олардың сабағына қараймыз. Қай жерде жаңа окно болады, бір сабақ жоқ болса сол кезде кіріп кетеміз. Сосын кешке 7-ден түнгі 9:30-ға шейін өткіземіз. Сұрап залда. Сосын анау аяқта клуб бар тұр. Жаңа кинотеатр. Кішкентай. Сол сыртқа барып сол аяқта өткізетін түгіміз. И сөйтіп мектепте жаңа жаттығу болып жатқан кезде ауданға новый әкім келді. Жаңа әкім келді. Сиелінің кісі Ердешбаев деген. Сол как раз бір түрі жаттығу өтіп жатқан кезімде сол кезде кіріп келді да залға. Сол залға кіріп келді. Сосын бәрі қарады, нағылықта қандай сұрақтарыңыз бар деді. Маған неше өзіме айтты, тұрған жаттығу өтіп. Ол бар ғой дедік, неміз. Бізге зал керек дедік. Сұрағымыз, единственный бізге керегі бәрі бар, тек қана зал болса болды дедік. Сал. Хорошо, зал салып беремін деді, мойныма аламын деді. Сөйтіп бір жыл болды, екі жыл болды, үш жыл болды, үшінші жылы жаңа аудандық дом культурада жиналыс болып жатыр екен, отчеты әкімнің. Ол кезде первый секретарь ғой, бірінші хатшы. Сол кісінің жаңа отчеты болып жатыр деп, сосын сұрақтарыңызды беріңіздер дедім. Сосын мен записка жазып жібердім. Енді орыс мектебін оқығанмын. Жаңа ана жақта жүргенсің, келіп орыстардың мына жүргенсің, орысшалап жазып жібердім. Товарищ первый секретарь райкомы партии. Орыстардың несі бар ғой пословицасы. Обещанного 3 года ждут деп. Сіздің точно уже 3 жыл болды биыл. Обещаныңызды бергеніңізге спортзал салып береміз деп. Сондай деп запискасын жазып жібердім. Сол запискана халықтың көзінше бәрі оқыды орысша. Соны оқытта уәде берді салып берем деп. Сол уәдені берді. И сол жылдан бір айдан кейін ба, екі айдан кейін ба біздің нелерімізді шақыртта, тренерлерді шақыртта бір мастер келді. Сендерге зал салайық деп жатырмыз, зал салайық деп жатырмыз. Соған барып сендер басынан көмектесесіңдер деді. Өзіміз спорт школда үш жерде тренеріміз. Сол үш тренеріміз бар, директорымыз бар, Абдул Патаев Пасылхан деген кісі. Сол кісі бастайды. Осы спортзалдың фоктың фундаментін мына стакандары біз қойғанбыз. Мұнда жыл сайын дәстүрлі түрде елу көшербаевты еске алуға арналған халықаралық турнир өтеді. Бұл жарысты ұйымдастыруға қоғам қайраткерінің ұрпақтары қолдау білдіріп келеді. Жаңа волейбол турнирді осы әкеміздің құрметіне, ол негізгі мақсат, ол енді әкеміздің де несін атын жаңғырту, ең сосын негізгі мақсат мына балдарды, жасөспірімдерді тәрбиелеу, соларды дайындау. Сөйтіп сол жарыс басып осы әлемге де өткізіп келе жатырмыз. Жылда бұрын аудандық, облыстық болды, республикалық болды, қазір халықаралық болып деңгейге жеткізіп соны осы негізгі инициатива осы болады. Мен Марат оған енді мен қолымыздан келгенше налып сөйтіп сол кезде ең қиын кездерде сол бірге налып сол жарыс қазір өз деңгейінде өтіп жатыр. Бұл уровеньнің несі до того Қазақстанда жасөспірімдер арасындағы бірінші орын алды и осы кездегі жаңағы не дейді ұлттық лигаға дейді орысша национальный лига дейді сонда ойнап жатқан жігіттеріміз бар. Соны 50%, 60-70% бәрі жас кезінде, оқушы кезінде осы Елен Көшербаев атындағы турнирден өткен жігіттер. Қазір ойнап жатқан адам ойнаған Стольников, Воеводин дейтіндер. Қазір ойнап жатқан Адырхан, Айбат, осы бәрі ана Атырау, Ақтөбе, Орал, Алматы бар, Павлодар бар, Астана бар. Әр жігіт сол жақтан келген жігіттердің бәрі Өскемен, бәрі осы турнирден өткен. Қазіргі кезде облыс әкімі Нұрлыбек Машбекұлы жақсы қолға алып қолдау жасап жатыр. Футболға да, волейболға да, баскетболға да, оның ішінде ұлттық спортымызға да ешқайсысын бөлмей. Енді волейболды айтатын кететін болсақ, қазір осы волейболға байланысты
жанагы улуттук лигага чыгып оюндарын жасоо үчүн биз каржылык кусумдар берип жумуштар жүргүзүп жатırбыз. Энди алгачкы тапшырма биз кичинтэй тапшырма коймайбыз. Неде болса кресс алып жүлдегерлик жүлделү ордунан көрүнүүгө тапшырма беребиз. Бул сол кезден баштап биз команданын аяк алысын баштайбыз. Билебиз. Энди бундан башка кыздар командаларыбыз бар биздин. Ошо Казакстанды мына жаш өспүрүмдөр жаштар арасында утуп жүргөн сол кыздар командасында осында лигалык оюндарга чыгарып дамытсак па деген оюбуз бар. Онда облус башчысы Нурлубек Машбекулу колдоп осы каржы бөлүү маселесине байланышты азыр жумуштар аткарылды. Кызылордалыктар үчүн тагы да бир кубаныч. Кайсар волейбол клубу аздаган убакыттан кийин улуттук лигага жолдома алып, сол лигада өнөр көрсөтөт болот. Ал энди волейбол Кайсар волейбол клубунун төрагасы дал касымда Абай Даутов. Ага энди жалпы мынау өзүңүз Болот агабыздын шакыртысыз. Энди бул Кайсар волейбол клубунун жалпы мынау баштауында көптөгөн шакырттери эмгек эдетин билебиз. Жалпы мынау азыркы кезде Кызылорданын волейбол тарыхын дамуу тууралуу өзүңүздөн билейин. Жана да Болот ага жайлы өзүңүздүн бир эсептериңиз менен бөлүшсөңүз. Болот Бөкөк дейбиз го энди. Болот Жумадылоолу. Мен ал киши менен 91 жылдан бери, 1991 жылдан бери тааныйм ал кишини. Мен ал кишинди де ошо облустун курама командасында да ойногам. Жана бир жагы мен әріптесім болуп келем. Жана Болот Бөкенге дейинде бизде Кызылорданын өзүнүн волейбол тарыхы бар. Алтынбек Турганбек Ержанов деген киши сол баштаган. Сол киши Бөкеңдин устазы, Бөкең менин устазым. Жана кыздардан Татьяна Михайловна деген киши болгон. Сол кишинин шакирттери азыр бизде ошо Кызылорданын өңүрүндө жаттыктыруучу кызмет аткарып жүр. Энди өзүбүздүн волейболубузга келетин болсок, Бөкөң тууралуу. Бөкөңдүн шакирттери азыр бүткүл Казакстанда, облус төңүрөгүндө, ар түрдүү салада, жана спорт саласында да бар, жаттыктыруу салаларында да жумуш иштеп жатыр. Бөкөңдүн шакирттери. Болот ага ошо Кызылорда өңүрүнө волейбол спортуна сиңирген эмгеги өтө көп. Біз ол кісіге зейнеткерлікке шыққан менде әлде де ол кісіден ақыл кеңестер сұраймыз. Кайсар волейбол клубының бүгінде жетістігі ауыз толтырып айтарлықтай. Енді бір сатыға жоғарылап көздеген мақсатқа жету жолында аянбай тер төгу қажет. Команда капитаны Қазақстан чемпионатының бірнеше дүркін жеңімпазы Дидар Сайын командаға жүктелген міндеттерді атап өтті. Қазіргі таңда біздер үш лигада ойнап жатырмыз. Кайсар командасы біздің команда жақсы командалардың бірі. Азыркы таңда биздер чемпионаттын буйурса ошо айдын аягына 4-5 тур оюндарга барабыз. Биздин максатыбыз үчтүккө кирүү. Алла каласа алдагы убакыттарда национальный лигада ойносок деген алга коюлган арман максаттарыбыз бар. Сол максатка жетүү үчүн биз тер төгөмүз, алга карай тек алга карай жүрөбүз. Кайсар командасынын болочагы алда. Болат Рысмахан, ұлағатты ұстаз Асқар Тәуеке, өмірлік жары екеуі өсіріп жеткізген балалары да волейбол ойнайды. Болат Жұмаділұлы зейнеткерлікке шықса да әлі шәкірт даярлап жастарды спорт әлеміндегі жетістіктерге жетелеп келеді.